Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatli jamoat, biz bugungi ibodat farz namozidan oldin Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning hadislaridan bir hadisga yerikishga to'xtalib aytadigan bo'lamiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat etilgan hadisda Abu Hurayra radhiyallohu anhu أن أعرابيا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم. بر أعراب أطنداغا من دنيا بر أزمار پیغمبر عليه الصلاة والسلام عالمنا كيبوري سنان پیغمبر مزدان سرادا دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة من جمعقا كرومي себеп болатын қандай да бір амалды анығын айтып беріңізші деп пайғамбарымыз алейхиссаламнан сұрады. Сонда Расул акрам саллаллаху алейхи ва саллям ан тәбудаллаха ва ла тушрику бихи шайа. Бірінші Аллаға бір Рабб ретінде, жаратушы ретінде құлшылық жасап ешқашан оған серік қоспау. Ва ан тукимус салатан мактуба. Жазылып қойылған, міндеттелген, фарз болған намаздарды толықта өтеуді. Ва туаддия закатал мафруза. Мойнымызға парыз болған зекеттерімізді Алла сынап берген дәулеттен соның нысабына жеткенде зекетімізді өтеуді. وتصوم رمضان 4-ші Рамазан айында ораза ұстау деді. Осы 4 нәрсені пайғамбарымыз алейхиссалам айтып болғаннан соң әлгі араб والذي نفسي بيده менің жаным қолында болған, құзырында болған ұлық затпен ант етемін. Осы сіздің айтқандарыңыздан біреуінде артық немесе біреуінде кемсітпестен толық орындайтын боламын деді. Пайғамбарымыз алейхиссалам сонда сахабаларына қарап, егер сендердің араларыңда жұмаққа кім барады, соған лайықты адам кім деп сұрайтын болсаңдар, көргілерің келсе куә болыңыздар. Міне осыны сұраған және сол сұрағына сөзіне бекем болып Алланың антымен ант етемін, осы айтылған парыздарды толық өтеймін деген адам деген екен. Сондықтан да қадірлі жамағат, пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам бай дәулетті кедей ешкімнің қоғамдық әлеуметтік деңгейіне қарамастан баршасына тең болған құлшылықтар бар. Аллаға иман келтіргеннен кейін ешқандай бір көңілде кірбің мен күмәннің болмауы. Алла Тағалаға құлмын деп мойындағаннан кейін өзіңнің парызыңды, құлшылығыңды орындау. Бір сәтке де, бір күнге де ешбір уақытсын өзі аманат жанының болашағын кепілдік бере алмайтын жұмыр басты шарасыз пенде Алла Тағала мұрсат берген сәтінде құлшылықты орындау. Дәулет сынап берген адам зекетін орындау. Алдымызда келе жатыр Рамазан айларында оразасын ұстаған адам иншалла жәннаты болады екен. Алла Тағала баршаларымызға Алланың шексіз рахметіне бөленуді, Алланың хайры жақсылығы жәннатына бөленуді Алла баршамызға нәсіп еткен болсын. Амин.